елімізде жалдамалы баспана бағасы көтерілді сарапшылар пікірінше бұл маусымдық құбылыс крыша кезет порталының мәліметінше өткен аймен салыстырғанда жалдамалы баспана ғыны орташа есеппен үште 6 пайызға өскен әсіресе қымбатшылық ірі мегаполистер мен еліміздің батысындағы қалаларда қатты байқалады мәселен оралда пәтерді жалға алу бірден 10 пайызға өссе алматы мен ақтауда 7 пайызға ақтөбе көкшетау мен қонаев қалаларында 5 пайызға қымбаттаған ал павлодар өскемен петропавлда керісінше баға түскен